Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазір бізде математика сабағы. Барлығыңызға бүгінгі күнге сәттілік тілеймін. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 12 санының құрамы деп аталады. Бүгінгі сабақта сіздер бір таңбалы және екі таңбалы сандарды ондықтан аттап өту арқылы ауызша қосуды және азайтуды, екі бір таңбалы саннан 12 санын құруды үйренесіздер. Ендеше барлығымыз дәптерімізді ашып, 4 торкөз тастап, 15 қыркүйек деп күннің жадын жазайық. Және 36-37 сандарын көркем, әдемі етіп жазайық. Бұл сандар екі таңбалы сандар, сондықтан екі торкөзге жазылады. Енді балалар, 12 санының құрамын атайықшы. 9 бен 3 немесе 3 бен 9, 8 бен 4 немесе 4 бен 8, 7 мен 5 немесе 5 бен 7, 6 мен 6. Жарайсыздар балалар, әрқашан естеріңізге ұстаңыздар. Оқулықтағы бірінші тапсырмаға назар аударайық. 24-ші бет, бірінші тапсырма. Әдемі өрнек құрастыру үшін екі түрлі түстен 12 бөлшек қажет. Мозаика бөлшектерін қалай есептегендерін түсіндір. Бірінші мозаикаға қарайық балалар. Сары түсті дөңгелек нешеу? 9. Көк түсті дөңгелек қанша? 3. Ендеше өрнек құрастырайықшы, сандық сәулеге назар аударайықшы балалар. 9 бен 3-тің қосындысы. 9 бен 3-тің қосындысын тиімді тәсіл арқылы есептеп шығарайық. Бірінші қосылғыш 9 жазылады. Оған нешені қосқанда 10 болады? 1-ді қосқанда 10 болады. Ендеше 3-ті 1 мен 2 деп жіктейміз. 9-ға 1-ді қосамыз, 10 болады. Оған 2-ні қосамыз, 12. Сонда 9 бен 3-тің қосындысының мәні 12-ге тең болады екен. Енді 12-ден 3-ті азайтайық. 12 мен 3-тің айырмасын табу үшін тиімді тәсіл 12-ден қаншаны азайтқанда 10 болады? 2-ні азайтқанда. Олай болса 3-ті 2 мен 1 деп жіктейміз. 12-ден 2-ні азайтамыз, 10 болады. 10-нан 1-ді азайтамыз, 9 болады. 12 мен 3-тің айырмасы 9-ға тең екен. Ендеше балалар, мына өрнектерді осылайша есептеп шығар. Жарайсыздар балалар. Екінші тапсырмаға назар аударайық. Тексере отырып шығар деді. Ендеше өрнектің мәнін дәптерге бірден есептеп шығара қойыңыздар. Және тексересіздер. Тексеру үшін қосу амалын тексеру үшін азайтумен тексереміз. Қосуға кері амал ол азайту амалы. Енді үшінші есепке назар аударайық балалар. Есептерге сызба таңдап, оларды шығар дейді. А нұсқасын оқимын. Ажарда 8, ал санжарда 4 үстел үсті ойыны бар. Балаларда барлығы неше үстел үсті ойыны бар. Балалар, бұл есептің шартын жазайық. Есепте кімдер туралы? Ажар мен санжар туралы. Ажарда қанша 8 үстел үсті ойыны бар екен? Ажарда 8 үстел үсті ойыны бар екен. Ал санжарда қаншасы бар екен? Санжарда 4-еуі бар екен. Есепте нені сұрайды? Барлығын сұрайды. Жарты 3/1 ол барлығы дегенді білдіреді балалар. Шешуін таба қояйық. Барлығын табу үшін қандай амал қолданамыз? Қосу амалын қолданамыз. Ендеше 8 бен 4-тің қосындысын табамыз. 4-ті жіктейміз. 8-ге нешені қосқанда 10 болады? 2. Олай болса 4-ті 2 мен 2 деп жіктейміз. 8-ге 2-ні қосамыз. Тағы да 2-ні қосамыз. 10 болады 8-ге 2 қосқанда. Оған 2 қоссаң 12 болады. Сонда шешуі 12 үстел орындығы. Жауабын жазу үшін біз сұрақтың алдындағы сөзге немесе сызбаға қараймыз. Сұрақтың алдында барлығы тұр. Барлығы 12 үстел ойыны бар екен. Жарайсыздар балалар, осы есепті жазып алыңыздар. Содан кейін ән нұсқасын қарайық. Шахмат жарысына 12 ұл және оларға қарағанда 5-еуі кем қыздар қатысты. Жарысқа неше қыз қатысты? Есеп кімдер туралы балалар? Ұл мен қыздар туралы шахматқа қатысқан. Ұл қанша дейді? Ұл белгілі, 12 дейді. Қыз белгілі ме? Қыз белгісіз. Бірақ одан 5-еуі кем дейді. Қыз белгісіз, бірақ одан деген стрелка арқылы айтылып тұр. 5-еуі кем деп жазылып тұр. Ендеше шешу мен жауабын жақсылап өзіміз жазамыз.
Төртінші тапсырма, теңдеулерді шығар. Балалар, қарапайым теңдеу 5 жолдан тұратын білеміз, иә? 9 бен x-тің қосындысының мәні 12-ге тең. Мұндағы x-ті табу үшін не істейміз? 12-ден 9-ды азайтамыз. X тең 12 азайту 9. X тең 3-ке тең болады. Тексереміз. 3-ті x-тің орнына қоямыз, жазамыз өрнекті. 9 бен 3-тің қосындысы 12. 12 мен 12 тең. Ендеше осы үлгіде қалған теңдеулерді шешейік. Енді балалар, 6-шы тапсырмаға назар аударайық. Орналасу заңдылығын анықтап, әрі қарай жалғастыр дейді. Бірінші қатардағы сандарды қараңыздаршы. 2, 4, 6. Қандай заңдылыққа сүйеніп жазылған сандар? Дұрыс айтасыздар. 2 сан аттап жазылған. Енді 6-дан кейін қандай сан болады 2 сан аттағанда? 8, әрі қарай жалғастырасыздар. Астыңғы екінші қатардағы сандарды қарайықшы. 11, 22, 33. Қанша сан аттаған? Санай қойыңыздар, есептеп, өздеріңіз жаза қойыңыздар. Жарайсыздар балалар. Міне бүгінгі сабағымызда 12 санының құрамымен таныстық және бір таңбалы, екі таңбалы сандарды ондықтан аттап өту арқылы ауызша қосуды, азайтуды үйрендік.